Алға ауданы Есет Батыр ауылында 6 жастағы бала суға кетіп көз жұмды. Оның денесі Тамды өзенінен табылды. Бұл жолда бала ата-ананың қарауынсыз қалған. Суға түсуге арнайы жабдықталмаған жерде 6 жастағы баланың ата-анасының қарауынсыз суға батып кеткендігі анықталды. Нәтижесінде құтқарушылар көмегімен 2,5 метр тереңдіктен 6 жасар баланың судан денесі шығарылды. Бұл жағдай жыл басынан бері есептегенде 8 жағдай тіркеліп отыр, оның ішінде 5 бала. Облыс бойынша биыл 72 жағажай жұмыс істеп тұр, оның 51-і коммуналдық, ал қала бойынша 18 орында суға шомылуға рұқсат бар. Ауқымдысы Кеңес Нокин даңғылы мен Қонаев көшелерінің бойында орналасқан. Бұл әзірге жалғыз тегін әрі қауіпсіз демалыс орны. Сондай-ақ өңірде қауіпті әрі тыйым салынған 200-дей орын тіркелген. Суға шомылу кезінде орны толмас қайғыға душар болмас үшін мына ережені есте сақтаңыз. Алкоголь және есірткіден мас болған күйде суға түсуге, суға қайықтардан, катерлерден секіруге, тексерілмеген және жабдықталмаған орындарда сүңгуге, жүзу шегінен аспау үшін қойылған белгілерден асып жүзуге, техникалық және ескерту белгілерін асып жүзуге, сонымен қатар балалардың ересек адамдарсыз суға түсуіне тыйым салынады.